2023 жыл қоян жылына арналған жұлдыз жарамал. шығыс күнзбесі бойынша алдымызда келе жатқан қоян жылы ең бақытты жылдардың бір болып табылады азия халықтарының түсінігі бойынша дәл осы жануар жыл санау секунда төртінші орында тұрады жалпы 2023 жылды қара немесе қою көк түсті қоян жылы деп сипаттайды мұндай сәйкестік алпыс жылда тек бір рет қана болып тұрады дәл осындай жыл 1903 және 1963 жылдары болған енді міне 2023 жылы болғалы тұр астрологтардың болжамы бойынша келе жатқан қоян жылы барынша тыныш үйлесімділікке яғни гармонияға толы жыл болады себебі жыл иесінің өзі қоян өте нәзік еңбекқор ширақ өз ұрпағын ойлайтын жануар болып табылады қоян жылы көптеген жетістіктерге жетуіміз әбден мүмкін себебі осыдан 60 жыл бұрын адамдар әлемді дамытуда үлкен жаңалықтар ашқан болатын мысалы 1963 жылды тоғыз жүз космонат валентина терешкова ғарышқа қашты. байланыс саласының дамуына үлкен мүмкіндіктер ашылды ал енді назарларыңызға әр жұлдызнама белгілеріне арналған жаңа жылға жұлдыз жорамалды ұсынамын тоқты 2023 жылы тоқтылардың өмірінде маңызды өзгерістер орын өмірінің кейбір салаларында өте сақтық танытулары керек себебі осы уақытқа дейін жиған тергенін абайсызда мұқиятсыздықтың кесірінен жоғалтып алулары мүмкін келе жатқан жылға әр адамның алға қойған көптеген жоспарлары болады өміріңізді жаңа парақшадан бастап бойыңыздағы шешімді әрекет ете білетін тәуекелшіл әрі жолындағы қиындықтарды еңсере білетін ауыртпашылықты бір кісідей көтере білетін тоқтылар бірталай жетістіктерге жетеді жаңа жылда соқыр сенімнен соқыр тәуекелшіліктен аулақ болыңыз мұқият болсаңыз қай салаға күш салу керектігін қай саладан алшақтау керектігін түсіне аласыз алдағы жылы сіз бірінші орынға шығу үшін талай бәсекелестермен бәйгеге түсіп талай мықтылармен жарысасыз басы бос тоқтығыздар, қыздар қоян жылы отбасын құрулары әбден мүмкін ал еркек тоқтыларды жұмыстарында үлкен сәттіліктер күтеді егер алдағы жылы жұмысыңызда көтерілгіңіз келсе ешкімнен қолдау күтпеңіз бар мүмкіндігіңізді іске қосып дегеніңізге жетпейінше өзіңізді дамытудан қамшылаудан біліктілігіңізді арттырудан шаршамаңыз қоян жылы жұмыс жұмыс және бизнес деп отбасыңыздан алшақтап кетуге де болмайды жыл есі қоян отбасын алғашқы орынға қоятын белгі сондықтан да жақындарыңызға барынша жақын болуыңыз керек қоян жылы бір бірталай бір талай көтерілуге мүмкіндіктер беріледі дегенмен де сәттілік өзінен ұмтылғандарды жақсы көретінін ұмытпаңыз ақша қоян жылындағы сіздің қаржылай жағдайыңыз сіздің ақшаға деген қарым қатынасыңызға тікелей байланысты көптеген тоқтыларда қаржыға қатысты өзгерістер орын алады қоян өте сақ әрі тәуекелге баруға ниетті жануар болмағандықтан тоқтылар үлкен сауда және белгілі бір инвестиция құю барысында өте абай болулар керек сіз қажетсіз заттарға көп шығынданасыз сол себепті жаңа жылдан бастап әр тиыныңызды санап дұрыс есеп қисап жасаңыз үлкен сауда жасамас бұрын ішкі даусыңызды тыңдағаныңыз жөн жылжымайтын мүлік немесе құнды сауда жасар кезде мұқияттылық таныту қажет мұқият болмасаңыз сапасыз немесе бызығы көп дүниеге ұрынып қалуыңыз да ғажап емес дегенмен де қоян көп көптеген тоқтылар үшін несібелі қаржы жағынан сәтті жыл бола алады бірақ та асығыстық пен соқыр тәуекелшілдік сізді оңдырмайтын естен шығармаңыз махаббат жеке қарым келер болсақ арада мәселелер туындауы мүмкін кей тоқтылар тіпті махаббат жағынан тығырыққа тірелуі ғажап емес әсіресе қатарынан бірнеше адаммен кездесіп кімді қалайтынын нақтылай алмайтын белгі иелерін шиеленісті даулы қарым күтуде кей тоқтылар бұрын қарым қатынасын үзген адамдармен қайта татуласып арадағы үзілген сезімдерді қайта жалғайды алайда мұндай қарым қатынастар бұрынғыдан да берік әрі ыстық бола түседі жалпылай айтсақ тоқтылардың жеке өмірінде түсінбестік шиеленістер жиі орын алады сізге берер кеңесіміз сүйіктіңізді мұқият тыңдай біліп жағдайларды қиындатып жіберуден аулақ болыңыз жеке өміріңіздегі жағдайларға сабырмен қарап өзіңіз жоқ жерден мәселе туындатпаңыз әйтпесе жеке өміріңіздегі жағдайлар жұмысыңызға бизнесіңізге тіпті қаржылық жағдайыңыз бен денсаулығыңызға да кері әсерін тигізеді тоқтыларға жылдық кеңес қоян жылы тоқтылар үшін күннің асында өтеді яғни бұл сөзді екі мағынада түсінуге болады мүмкіндіктер көп болмақ және өмірдің ыстығына төзіп талай сынақтардан өтуге дайын болыңыз әрдайым жақсы ойлап ішкі тепе теңдікті сақтап көтеріңкі көңіл күйде болып өміріңіздің барлық саласындағы негативтен бойыңызды аулақ ұстаңыз торпақ тұрақтылықты ескілік түсетін торпақтарға жаңа жылдағы өзгерістерді қабылдау қиынға соғады дегенмен де сол өзгерістер биік шыңға қалай жетуге болатынын көрсетеді кей торпақтар қоян жылында мамандығын кәсібін ауыстырады табиғатыңыздан баяулықты Бір біркелкілікті жақсы көргеніңізбен қоян жылы жаңа жылдамдыққа қалесіп, жаңа ортаға ене білуіңіз керек кейбір торпақтардың қазіргі уақыттағы қарымғатнастар өзінің шарықтау шегіне жетіп жаңа жылда торпақтар мүлдем жаңа өмір бастауға шешім қабылдауға жабемес. емес жаңа мамандықты игеріп жаңа жұмыс қауысуға болады егер осы орында қалып әр қарай өсемін десеңіз мұныңыздан түк шықпауы мүмкін өсу үшін сізге өзіңіздің жайлы аймағыңыздан шығып жаңа толқынға ілесу керек жаңа жылда сізді артқа шегіндіргісі келетін талай қиындықтар кезігеді алайда күмән мен қорқынышқа берілмегеніңіз жөн есіңізде болсын жаңа жыл сіз үшін жаңа бастамалар мен жаңа қарым қатынас жаңа орта үшін барынша сәтті жыл болады жұмысыңызда бір талай өзгерістер байқалып тұр басшылықтың ауысуы мекеменің жұмысында да бірталай өзгерістер болады дегенмен де сізге өз жолыңыздағы белестерді бағындырып көтерілуді ойлау қажет өмірде жақсылық пен жамандық ақ пен қара қатар жүретіндіктен бұлттың соңынан күннің шығатынын да ұмытпаңыз егер ойыңызда бұрыннан қызығушылық танытып жүрген хоббилеріңіз мамандық секілді идеяларыңыз болса осы бастан курстарға жазылып өзіңізге жаңа дүниені үйренуге мүмкіндік сыйлаңыз ақша астрологтар мен тарологтардың болжамына қарап келер жылы бірден байып кетесі деп айта алмаймыз ақшаға қатысты жағымды өзгерістер сіздің батылдығыңызға байланысты болмақ сондықтан да жаңа жылға нақты жоспар жасап сол жоспарды жүзеге асыруға тырысыңыз Сонда ақ өзіңізге қанша ақша керек қандай құнды дүнені сатып алғыңыз келеді соны нақтылай біліп тіпті қағаз бетіне де жазып қойыңыз яғни мақсатыңыз айқын болуы керек нені қалайтынын өзі білмейтін жандар жаңа жылда ешқандай да мақсатқа жете алмайды ақшаға қатысты ескерту ақшаңызды көбейтіп береміз ақша берсең өзіміз жасап береміз дейтін алаяқтарға мүлдем жоламаңыз махаббат сүйіктіңіз болса оған барынша жылуыңызды махаббатыңызды арнаңыз ал басы бос торпақтарға өзінің жаңа жылғы арман тілектерінің қатарына қандай адамды жолықтырғысы келетінін нақтылап жазу керек мысалы жасы қаншада бойы көзі бет әлпеті қандай мінезі қандай деген сияқты детальдардың барлығын қағаз бетіне түсіру керек ал қарым қатынастағы торпақтарға айтарымыз сіздер тым талапшыл әрі мазасыз күйгелек жансыздар сүйіктіңіздің бір сонамай қалса немесе сізбен келіспей қалса дереу қызбалыққа басып оның көңілін түсірудің қажеті жоқ қанша болса сонша мінез болады әр адамдар тұлға осыны сақтаңыз егер менменшілдікке жол беріп осындай қателіктерге бой алдырар болсаңыз қояншылық қарым қатынасыңыз сәтсіз аяқталуы мүмкін нағыз махаббатты аңсап жүрсеңіз махаббатты сезімді жылулықты тек алып қана қоймай бере білу керектігін ұмытпаңыз Сонда жақ сүйіктіңізге күмәнмен қарап оның бойынан кемшіліктер іздеп үнемі сынап отырудан да аулақ болғайсыз тек өз жайлылығыңызды ойлауды доғарыңыз әйтпесе сопийып жалғыз қалуыңыз да ғажап емес қиын жағдайларда ашуға ерік бермей жұмсақтық танытуға тырысыңыз сонда ғана сүйікті адамыңыз сізге де сондай жылулықты сыйлап махаббаттарыңыз ыстық болады жалпы жаңа жылда жеке өміріңіздегі қарым қатынастарды түзеп мінезіңіздегі кейбір қыңырлықпен күресуіңіз керек торпақтарға жаңа жылдық кеңес жаңа жыл сіздер үшін үлкен өзгерістерге толы кезең егер биік белестерді бағындырғыңыз келсе ең алдымен нені қалайтындығыңызды нақты білуіңіз керек яғни нақтылық сәттіліктің кілті болып табылады сонда ғана сіз қалай қайда қашан әрекет ету керек деген сұрақтардың жауабын еш қиналмыстан табасыз егіздер жаңа жылда жолы жиі болатын жандар бұл егіздер дегенмен де қолдағы мүмкіндіктерден айырылып қалмауға тырысыңыздар қоян жылы егіздер үшін қуанышты жағдайларға толы кезең жыл бойы сәттілік оларға серік болмақ тіпті аса күш салмаса да жолдары ашылып қалағандар болып жатады бірақ та айға қарап жұлдыз санап отыруға болмайтынын ескертеміз сәттіліктерді уысыңыздан шығарып алмай бар мүмкіндіктерді дұрыс қолдана білулеріңіз керек әйтпесе сәттілік сізден айналып өкініп қаласыз жаңа жылда егіздер өмір ағынымен бір толқында болып ішкі түйсігіне толық сен марталады ең бастысы жаңа жылда сіздің рухани күшіңіз рухыңыз артады мықты бола түседі жұмысыңызда да жеке өміріңізде де бақытты сезінесіз мысалы отбасылы егіздердің шаңырағында сәби өмірге келуі мүмкін бизнесіңіз жаңа деңгейге шығып кәсібіңіз мол өнім ғажап емес жаңа жылда барынша шұқыр белсенді мұқият әрі пысық болыңыз жаңа айтқанымыздай қолдағы барлық мүмкіндіктерді оңтайлы қолданып сәт сәйкестіктерді өз пайдаңызға шешіңіз шығармашылықпен айналысатын негіздердің жолы да ашық болмақ шабытыңыз тасып биылғы жылды өнімді өткізесіз ал басы бос сауық сайран салғысы келетін кейбір егіздер өмірлік маңызы бар шешімді дәл осы қоян жылында қабылдаулары мүмкін ақша қоян жылы ақша табудың бірталай мүмкіндігі болады қолға алған шаруаларыңыз бірталай табыс түсірмек бірақ жауапкершілікті болып қырағы болмасаңыз қолдағы мүмкіндікті өз қолыңызбен біреуге беріп қоюыңыз да ғажап емес сіздің жаман қасиетіңіз бар оны сіз де басқалар да жақсы біледі сіз көп жағдайда бастаған ісіңізді аяғына дейін жеткізбей тастап кетесіз сол себепті бұл жолы сәттіліктерді қашырып алмас үшін мұндай қателіктерге жол бермеңіз кей бір сәттіліктен соң екінші сәттілікті көтере алмай небір қателіктерді жасап қоюлары мүмкін сол себепті де еш нәрсеге жеңіл желпі қарамаңыз әрдайым айтар сөзіңізді жасар ісіңізді ойланып барып жасаңыз махаббат жалпы қоян жылындағы махаббат жағдайы көңілден шығарлықтай жұмысыңыз бен қаржылы жағдайыңыз сияқты жеке өміріңіздегі қарым қатынастарыңыз да ойдағыдай болады кей қарым қатынастар тым жылдам өрбіп өзіңіз күтпеген жағдайларға тап болып не істеріңізді білмей қалатын сәттер де орын алады мұндай сәттерде еш қобалжымай өз өзіңізбен болып шынайы жауап қайтарыңыз қоян жылы сізге бақыт махаббат сыйлайды егіздерге жаңа жылдық кеңес жаңа жылда барынша еркін болыңыз өзіңізді шектемеңіз кейде бала секілді өзіңізге өмірден шынайы ләззат алуға мүмкіндік беріп көріңіз өзіңізге берілген несібені мүмкіндіктерді бақытты бағалай біліңіз сондай ақ жалқаулыққа салынып маған мұның қажеті жоқ мен еш нәрсе істегім келмейді өзіме қажет нәрсені алдым қалғаны мені қызықтырмайды деген сынды сөздерді айтудан мүлдем аулақ болыңыз яғни мұндай сөздер айту өзіңізге беріп тұрған бақ пен несібен қашырып жіберетін ұмытпаңыз шаян сезімтал шаяндар жаңа жылда түрлі эмоцияларды өткереді өмірінде түрлі танысулар мен қызықты адамдар пайда болады қоян жылы жеке өміріңіз отбасыңыз жақындарыңыз алдыңғы орынға шығады жаңа жылда шаяндар көпшіліктің назарына жиі кеді. әлеуметтік желі арқылы болсын қарапай өмірде болсын жақ танысулар жиі орын алмақ бұл тансуларды жай танысу немесе көңілді тойдыру деп ойламаңыздар ең алдымен жаңа танысулар шаруаларыңызды ілгерлетуге баспалдақ деп түсініңіздер Қояншылы көленкеде көлеңкеде тығылып ұялып қысылып қымтырылуға болмайды жиі іс шараларға барып бой көрсетіп өзіңізді таныстырудан ялмаңыз. адамдармен танысу арқылы арқылығына беделді адамдардың ортасына кіріп жақсы белестерге ұмытпаңыз көптеген шайындардың онлайн бизнеске ғасты жақсы идеялары пайда болады жаңа жылда батыл әрекетке көшіп келіп түсер ұсыныстардан бірден бастартпай, өзіңізге дамуға бағытталған тапсырма беріңіз армандарыңыз біртіндеп орындалады мәселелеріңіз рет ретмен шешімін табады ең бастысы бір орында тоқтап қалмай әрдайым жаңа мақсат қойып ізденісте жүріңіз керек осыны орындау арқылы ғана жаңа жылда ішкі тепе теңдікке қол жеткізе аласыз адамдарға сенім артып береніңіз. жаныңызға сенімді команданы жинақтап әріптестеріңізбен де тату тәтті болыңыз ақша шаяндар ақшаға әрдайым мұқият әрі жауап жауапкершілікпен қарайды бұл жылы жиған тергенімді жоғалтып алам деп қорқудың еш қажеті жоқ бұл жылы бір аса жоғалтулар Негісі шығындар байқалмайды кіріс көлемін арттырыңыз келсе барынша күш салып коммерциялық дүниелеріңізді дамытыңыз мәнсаптық жолыңыз ашық ең бастысы қалауыңыз болып өзіңізге сенімді болсаңыз болғаны жұмысы жүрген шаяндарға да жұмысыңызды таппай жатып өз жолыңызды өзіңіз кеспеңіз мысалы әлі жұмысқа тұрмай жатып ой ұйқым байды ғой бастықтан сөз естіп жүремін бе әріптестермен басым сыпай ұрсып қалармын шаршаймын деген ойлардан мүлдем аулақ болыңыз әйтпесе осының бәрі санаңызға әбден сіңісіп санаңыз сізге жұмысқа тұруға мүмкіндік бермейді махаббат қоян жылы махаббат шағы бірінші орынға шығады шаяндар өте сезімтал болғандықтан жеке өміріндегі яғни махаббаттағы сәтсіздіктер олардың толық өміріне ықпал етеді бұл жылы көзіңіз ашылып қарым қатынастарға басқаша көзбен қарай бастайсыздар бұрындары жасаған шешімдеріңіздің дұрыс еместігін түсініп қоян жылы соларды түзетесіздер бұл мінезге де қатысты болуы мүмкін сондықтан да өз өзіңізбен болып тіпті шиеленіс сәттерде психологтың көмегіне жүгінуге болатынын ұмытпаңыз шаяндарға жаңа жылдық кеңес қоян жылы арманыңызға жеткізетін жолды тауып сол жолда өзіңізді көрсете білуіңіз керек Басты бос шаяндарға айтарымыз әлдекімдермен қарым қатынас құрып оның еш нәтижеге келмейтінін сезсеңіз жаңа жылда ондай қарым қатынастардан бас тартып жаңа өмір бастауға күш салыңыз мамандардың кеңесіне жүгінер болсақ бұл жылы өз жолыңызды айқындап ішкі әлеміңізге терең үңіліп алдамшы сезімдерге алданбауға тырысуыңыз керек тағы да айтарымыз қысылмаңыз ұялшақтық қасиетіңіз болса оны жеңіп өз арманыңызға ұмтылыңыз өмірдің өзі үлкен бір күрес ал күрес әлсіздерді жарты жолға да жеткізбейтінін ұмытпаңыздар арыстан 2023 жыл сіз үшін жаңару жылы өміріңіздің барлық саласында өзгерістер байқалады ескі мәселелеріңіз қайтадан мазалауы мүмкін алайда оларды ескі әдіспен емес жаңа деңгейде шешу қажет болатынын ұмытпаңыз көптеген арстандар жаңа жылға ғаламат жоспарлар жасайды жоспар жасап қана қоймай сол жоспарларды жүзеге асыру үшін барын салады қуанарлық нәрсе бастаған аяғына дейін жеткізуге ішкі рухыңыз да жетерлік Арстандарға барлық жағдайды бақылауда ұстау өте маңызды дей тұрған менде, басты билік жоғары жаратушымызда барлық нәрсе тек соның қалауымен болатынын ұмытпау керек айтпағымыз барлық нәрсені бақылауда ұстау мүмкін емес екенін түсініңіз болжамдарға сенер болсақ келер жылы көптеген арстандарды саяхаттау көшу секілді қызықты өзгерістер мен жаңалықтар күтеді тіпті шетелге саяхаттауыңыз да ғажап емес көптеген өзгерістер тұрғылықты жеріңізді ауыстыруға байланысты болуы әбден мүмкін кейбір арыстандар жұмыс барысымен шетелге басқа қалаға көшуге мәжбүр болады жұмысыңызда да өзгерістер байқалады бұл өзгерістерден үрейленудің еш қажеті жоқ керісінше жаңа мүмкіндіктерге жол ашады деп сеніңіз кәсіпкерлер жаңа деңгейге көтеріліп қосымша кәсіп көзін байқап жаңа нарыққа ауысуы да ғажап емес бұл жолы ішкі әлеміңізді де жаңартып ойыңызды кей дүниелерге деген көзқарасыңызды да өзгертуіңіз керек өзгертуге шамаңыз жетпейтін әсер ете алмайтын дүниелерге күш шығында бәуре болмаңыз ақша әсіресе еркек арыстандардың ақша жағына несібелер артады ал әйелдер үшін анау айтқандай ауқымды қаржылық сәттіліктер байқалмағанымен тұрақтылыққа қол жеткізуге мүмкіндік бар жаңа жыл бойыңыздағы барлық қабілеттерді іске қосатын уақыт жауыр болған дүниелерді жаңасын ауыстырыңыз бір тоқтап қалғаныңызды байқасаңыз демек сізге батылдықты бойға жиып жаңа өзгерістер толқынына ену керек деген сөз махаббат қоян жылында жеке өміріңіздегі қарым қатынастарыңызда нені қалайтындығыңызды анықтап алуыңыз керек отбасылы болуды қаласаңыз қоян жылы шаңырақ көтеруге таптырмашыл. мамандар жұбыңызға сенімді болсаңыз уақыт ұзартпай некеңізді заңдастыруға кеңес береді ал отпаслар арстандарға айтарымыз үй ішіндегі қуантарлық көңіл тоярлық сәттерді жиілету үшін өзіңіз әрекет етіп үйдің берекесін кіргізуге тырысыңыз әдетте үйдің берекесі сізге байланысты сондықтан да ұрыс керіс төбелес тіпті жағымсыз тақырыптар секілді дүниелерді сүзгіден өткізіп үйіңіздің табалдырығынан даттатпаңыз арыстандарға жаңа жылдық кеңес жаңа жылда тек жақсы ойлап әр нәрсенің жақсы боларынан үміттеніп өз күшіңізге деген сеніміңізді күшейтіңіз энергияңызды әрдайым толықтырып қиналған сәттерде өзіңізді жылдам жұбататын көңіліңізді көтеретін хоббилерді қолға алыңыз қоян жылы бәрі өзіңізге байланысты өзгелер менің шаруамды жасап береді менің жүгімді көтереді деп еш ойламаңыз бикеш жаңа жыл сізден қайсарлықты жігерлілікті және шапшаңдықты талап етеді қояншылы сіз үшін оңай жыл болады деп айта алмаймыз себебі өзіңіз үйрен қалған дүниелер толыққанды өзгеріп өміріңізге келіп қосылған өзгерістерге мойынсұнуыңызға тура келеді көптеген бекештер үшін қоян жылы жұмысқа тұрғылықты жерге қатысты өзгерістерін алып келеді бұл басшылықтың өзге адамдардың қалау болуы мүмкін күтпеген жерден келетін жаңалықтар сізге ұнай бермейді жаңа жылда ақшаңызға үнемі абай болуыңыз керек әрдайым қосымша ақша қоры екі ойлы сәттермен шиеленісті тіпті тығырыққа тіретін жағдайлар орын алған жағдайда да әрдайым өзіңізге арқа сүйеп бастасы рухыңызды жоғары ұстай біліңіз байқағандай жаңа жыл күтпеген жағдайларға толы жыл болады ақша көптеген бекештер өздерінің табыстары толмай кейбірі іштей дағдарыс сезімін өткереді сырттай қарар болсақ бекештердің еңбегін лайықты бағаламай жатқандай көрінеді бұл жағдайды түзетуге бекештердің өздері қауқарлы өз біліктілігіңізді арттырыңыз байқасаңыз өзіңізге жасалған ұсыныстардан жиі бас тартасыз өзіңізге деген сенімсіздік байқалады үлкен көлемдегі табысты бағындыру үшін өзіңізді жоғары бағалап сол сомаға өзіңізді лайық көре білуіңіз керек кей жағдайда жұмысыңыздың ауысуы қаржылық мәселелердің себебіне айналуы мүмкін кейде мынадай жағдайлар орын алады басшылық жалақыны азайтып жұмыс сағатын қысқартып бекештер үшін тиімсіз жұмыс жауапкершіліктерін жүктеуі мүмкін алайда уайымдамаңыз жалпы қаржылық жағдайыңыз нашарламайды тек бар ойыңыз үлкен көлемдегі қаржыда болғандықтан жаңа айтылған кеңестерді ой елегінен өткізіңіз Махабат Махабатта бекештердің бағы жанғалы тұр жалғыз басты өмірінде жаңа махаббат жаңа сезім оты тұтанады алайда бақтыңызды кезіктіргіңіз келсе бір орында отырып қалуға болмайтынын ұмытпаңыз бірінші қадам жасаудан қорықпаңыз араласатын ортаңызды кеңейтіп өзіңіздің де қыдыратын жиі болатын аумағыңызды да кеңейткеніңіз абзал ал отбасылы бекештер қоян жылында отбасылық құндылықтарды арттырып отбасылық үйлесімділікке қол жеткізеді Бекештерге жаңа жаңажылдық кеңес өзгерістер сізге аса жаға бермейді негативті эмоциялар сіздің өміріңізге тұтастай жағымсыз әсер беретінін ұмытпаңыз ішкі әлеміңізді тазартып әрдайым жаңа денгейді бағындырып отыруды ойлаңыз Жағым сезімдерден шығатын жолдарды іздестіріңіз өзіңізді негатив итермелейтін нәрселерді жылдам анықтап жылдам олардан құтылуды қолға алыңыз жалпы жаңа жылды жаңа өміріңіздің іргетасын қалау жыл деп қабылдасаңыз бәрі де ойдағыдай болады өзгерістерді жай ғана түсіну аздық ететінін бастысы әрекет ету керектігін жадыңызда сақтаңыз ескі дүниелерге байланып қалмай жаңасына оңай ауысуға дағдыланыңыз таразы айыңыз оңынан туып бойыңыздағы күдікпен үрей жыл дегенмен де өміріңіздің кей саласында мұқият болуыңыз керек әрдайым тұрақтылықты таңсап соны іздеп тұрасыз дұрыс шешімдер қабылдап ойыңыздағыны жүзеге асыруға шамаңыз жетеді Мүмкіндіктерде баршылық жылдың басында бағытыңызды айқындап соңына дейін сол жолдан таймауға тырысыңыз қоян жылы жағымды эмоцияларға толы жыл жеке өміріңіздегі қарым қатынастарыңыз да реттеле бастайды егер отбасын құрып әлі де балалы шағалы болмаған болсаңыз қоян жылы үйіңізге шуақ сыйлайтын сәбилердің ата анасы болу бақытын бұйыруы ғажап емес орын алу мүмкін шиеленісті жағдайлардан шығу үшін жайлы шыға білуіңіз керек уайымға салына беруден де құтылыңыз ақша қаржы жағынан мәселелер байқалмайды ойға жобаларыңыз көңіліңізден шығып табысыңызға да қанағаттанасыз алайда ақшаға қатысты өзгерістерге әрекет ету әдістеріңізге өте абай болыңыз әзірше сіз жаңа өзгерістерге қатты дайын емессіз тәуекелге барудың да қажеті жоқ қолыңыздан келетін өзіңізге сенімді шаруаларды ғана атқарғаныңыз абзалырақ бастысы тұрақтылық болады ал өзінің нақты мамандығын саласын таба алмай жүрген таразылар қоян жылы өз көңіліне жағатын қалауындағы жұмысқа да қол жеткізе алады махаббат жеке қарым қатынастарда келіспеушіліктер орын алып жатса да еш нәрсені ашуға жеңдірмеуге тырысыңыз сүйіктіңіз болса оған жұмсақтық танытып жылулық сыйлаңыз ұмытпаңыз кейде сіз сүйіктіңізге сын айтып оның көңіліне тетін сөздер айтып қоясыз ал мұны сіз жай сөз деп қабылдағаныңызбен сүйіктіңіз үшін оңайға соқпасы анық қарым қатынастарыңыздағы қиындықтардың себебін анықтап көріңіз сүйген адамыңызды қыспаққа қалып, оған салмақ салудың еш қажеті жоқ бұл айырылысуға қалып келеді сондай ақ өзіңізге барынша сенімді болыңыз себебі сенімсіздік танытсаңыз сіздің жаныңызда ешкім тұрақтамайды таразыларға жаңа жылдық кеңес қоян жылы бір нәрсені қазбалап үңіліп отыра беретін мінезіңізден арылғаныңыз жөн жаңа өмір басталды негативті ойларға берілу сізді позитивті өзгерістерге әкелмейді жан жағыңызға қарасаңыз тиімді мүмкіндіктердің толып жатқанын байқайсыз өз күшіңізге өз бойыңыздағы дарыныңызға сеніңіз Саршаян – қоян жылы Саршаяндарды қызықтыратын түрлі жағдайлар орын алады мұны сынақ деп қабылдаңыз жеке өміріңізде де кәсіби салаңызда да өзіңізді ұстай біліп өз биігіңізден таймауыңыз керек қоян жылынан күтеріңіз көп табысыңызды арттырып лауазымыңыздың өсуін беделіңіздің артуын қалайсыз қуанарлығы саршаяндардың өмірінде де жақсы өзгерістер басталады бұған дейін сізді стреске салып келген нәрселерді мүлде ұмытыңыз өміріңіздің ақ кезеңі басталды қарасын артқа тастап негатив ойларды ойша көміп әрі қарай өз қалауыңыз бойынша өмір сүріңіз бұл жылы терең демалып қиындықтардың барлығы артта қалған кедергілерді еңсергеніңіз доғасыз. тек пессимистік ойларға салынудан аулақ болыңыз үнемі кейінге қалдырып келген шаруаларды жобаларды осы жылы қолға алуыңызға болады жаңа жылда сәттілік әрдайым жаныңызда бастысы басыңызды тік көтеріп өз бағаңызды түсірмеуіңіз керек ақша қаржы жағынан да жағдайлар сізді қуантады алайда бір сәттік рахат үшін ойланбастан қыруар ақшаның басына су құюдан аулақ болыңыз ақшаның да өзіне тән энергиясы болады ал сол энергияны бос неге шашу өз несібеңізден теріс айналғандай болатынын ұмытпауыңыз керек біреумен бәсекелесіп анадан артық той жасаймын мынадан артық кейінем деп жарысудың ешқандай пайдасы жоқ жаңа жылда нақты бюджетпен жүріп ақшаға өте мұқият болсаңыз таршылық көрмейсіз махаббат өзара түсіністік орнатуға күш салуға тырысыңыз кейде қыңырлық танытып көңіліңізге жақпаған нәрсені білместіктен жасап қойған адамнан мүлдем тер сайналып кете баратыныңыз бар алайда ол адамға ақталуға мән жайды түсіндіруге мүмкіндік беріп көріңіз кейде саршайындар махаббатқа мас болып жеңілтектікке жол берген ұнатады мұны да тоқтатуыңыз керек жаңа жылдық кеңес эмоцияңызды басқарып бақылауды үйреніңіз көп нәрсе бетіңізде ақ жазылып тұрады адамдарға деген қарым қатынасыңызды өзгертуге де күш салғаныңыз жөн кейде өзіңізді олардан биік тұрғандай санайсыз бұл сізді олардан оқшаулап олардың ойында сіз құдды мұз адамы секілді тұрасыз сондықтан да жаныңызға деме болатын жолдас Достапқыңыз келсе айналаңызға мейіріммен қараңыз өзгелердің әлсіз Осы алтыстарын қабылдап түсіне біліңіз қоян жылында адамдармен дұрыс жылы қатынасты қалыптастыра білсеңіз қуанарлықта. Шаттанарлықта сәттеріңіз көп бол мерген шаруаларыңызда сәттіліктер көп болғалы жеке өміріңіздегі қарым қатынастарда да жақсы жаңалықтар байқалады бастысы жаңа белестерді бағындыруға деген талпынысыңыз күш бар қоян жылы мергендерге көптеген мүмкіндіктерге жол ашып бермек жаңа жылда қолға алған барлық жобаларыңыз өте сәтті болғалы себебі бұл жыл сізге барынша қолдау көрсетіп бастамаларыңызды демейін деп тұр қоян жылы өміріңізде жаңа кезең басталады өте энергетикалық күш арқасында кез келген кедергілерді еңсеріп шығасыз бастысы қиындықтардан мықты бәсекелестерден қорқпаңыз. ашылып бар мүмкіндіктеріңізді іске қосатын уақыт жетті ең бастысы өз өзіңізге сеніңіз бұл жолы өмірі нәтиже шықпаған шаруаларыңыз алға көптеген мақтауға тұрарлық қан жығаңызға байлайсыз ақша бұл жылы ақша жағынан тәуекелді мәселелерге тап болуыңызға ғажап емес жоспарланбаған шығындар да жиі шығып жатады ал бұл шығындар кейбір қиындықтардың орын алуына себеп болуы мүмкін осы ақшаға қатысты мәселелер тек сіздің емес жаныңыздағы адамдардың салғырттығынан мұқиятсыздығынан орын алуы әбден мүмкін сол себепті де әбден жақсылап ойланып барып көз жеткізіп қана ақшаға қатысты шешімдерді қабылдай біліңіз жаныңызда қандай адамдардың боларды да сіздің нәтижеңізге қыпал етпе қоймайды басшылық тараппен сөйлесу барысында өте абай болыңыз Кеймергендер қызбалықпен қызбалық басшылық тараппен ерексіп жұмыссыз қалуылар да мүмкін алайда мұны дереу ретеп, алын алуға болады бастысы қызба мінезіңізден арылыңыз махаббат отбасыңызға жақын адамдарға көбірек көңіл бөліңіз жақындардың қолдауы жаныңыздан табылуы бұл жолы сізге үлкен күш береді ал басы бос мергендерге айтарымыз қолдағы мүмкіндіктерді жібер алмаңыздар сүйіктіңіз алыста емес жаныңызда жүруі мүмкін жалпы қазіргі таңда басы бос мергендер үйлену жағына қатты асықпайды алайда жалғыздықта ұзақ жүрмей сүйіктіңізді табуға тұрсаңыз. мергендерге жаңажылдық кеңес сізге жағым эмоциялар жетіспейді өзгелерге өз ойыңызды тықпалаудан аулақ болғайсыз Жағым сойлар үнемі жағым әрекеттерге жетелейді сондықтан да қоян жылы медитация рухани тазару секілді дүниелерге ден қоюға кеңес береміз тіпті спорттың кем дегенде жеңіл түрін таңдауның өзі бойыңыздағы негативті энергияны жоюға септігін тигізе алады табиғатта таза ауада жиі серуендеңіз тәуешкі қоян жылында тауешкілерге өз өздерін дамытуға көптеген мүмкіндіктер беріледі ашылып өз өздерін жан жақты дамыта білген тауешкілерге бар ойын жинақтап мақсатқа жетуге дұрыс қадамдар жасау керек тауешкілер нақтылық пен тұрақтылық түсетін жандар өз өзіңізді үнемі дамытып мұқият болудың арқасында өзіңізге беріп тұрған сәттіліктерді өз қанжығаңызға байлай аласыз қоян жылы өміріңізге үлкен өзгеріс әкелетін оқиғалар орын алады бұл ерекше әрі күтпеген оқиға немесе сіздің түп санаңызды өзгертетін адаммен танысу жағдайда болуы мүмкін дегенмен де бұл өзгері сіз өті өті өзгеріс сіз үшін өте ұтымды өзгеріс болатынын ұмытпаңыз кей жағдайлар сіз қалағандай болмай жатып біраз әбігерге түсуіңіз де емес дей тұрғанмен де сіздің қызбалануыңыздан ашулануыңыздан нәрсе де өзгермейді тек өз жеке клеткаларыңызды өлтіріп өз өзіңізді жегідей жейсіз бұрын соңды орын алған қиындықтар тағы да жатса еш қорқудың қажеті жоқ бұл жылы бәрі жылдам әрі оңай шешіледі айналаңызға да көз салып жүріңіз қоян жылы сенім серіктестер тауып алда талай жемісті жобаларды бірге атқаратын жандарды кезіктіруіңіз жаб емес ақша сіздің тынымсыз еткен еңбегіңіз қоян жылында үлкен тапсырға жетуге зор мүмкіндік береді тағдырыңыз өзіңізді дамыту үшін көптеген мүмкіндіктер сыйламақ жаңа белестерге де жол ашық кей үшкілердің өзге қалада немесе өзге елде тұратын іскерлік серіктесі пайда болуы мүмкін осындай ұсыныстар түссе еш ойланбастан келісім беріңіз себебі мұндай тиімді өте сирек ұсыныстар өмірде бір ақ мәрте беріледі ал жаңа жұмысқа ауысатын тауешкілер өзгерістерге бірден үйреніп кетпесе де мықты тәжірибелер жинақтап қаржы жағынан табыстарға жетеді қоян жылы сапарлар саяхаттар күтілуде ал кәсіпкер болсаңыз тек қалалық республикалық емес халықаралық нарыққа шығу жағын ойланып көріңіз бұған сіздің шамаңыз жетеді махаббат сүйіктіңізбен арада үйлесімділік пен өзара түсіністік орнайды көптеген тауөшкілер нағыз махаббаттың не екенін түсінеді қазіргі бар қарым қатынастар гүлдене түсіп ал жаңа қарым қатынасты бастаушылар бір бірінен қолдау таба алады басы бос тауөшкілерге айтарымыз көпшілік ортадан қысылмаңыз ашылып ұнаған адамдармен бетпе -бет, бет кездесуге шығыңыз есіңізде болсын қоян жылы басталған қарым қатынастар өте мықты әрі берік болады тауешкілерге жаңа жылдық кеңес өз өзіңізді кінәләй беруден ішкі қорқыныштарыңыздан құтылыңыз сізге қайсарлық пен тез шешімге келе білу қасиеттері алдымнан кедерге шықты деп бас салбыратуға болмайды жаратушымыз әр адамға өзі еңсере алатындай қиындықтар жібереді әрдайым тек жақсы нәрселерді ойлап барлық нәрсенің тек жақсы жағын ғана көруге тырыссаңыз өміріңіз күн санап гүлдене беретінін байқайсыз сенбесеңіз бүгіннен бастап осы айтқан кеңестерімізді сынап көріңіз бұл жолы батыл әрекеттеріңіз міндетті түрде сізді жетістіктерге әкеледі өзіңізді бағалаңыз өзіңізге сеніңіз қойғыш қоян жылында су қойғыштардың барлық ойға жоспарларын армандарын жүзеге асыруға зор мүмкіндіктер болады сәттіліктер барлық шаруаларыңызда байқалып тұр тіпті сәтсіздіктерге ұшырасаңыз да мұның өзі алдағы өте үлкен сәттіліктің баспалдағы боларын ұмытпаңыз сіз үнемі жаңашылдыққа жаңа әсерлерге жаңа ұмтыласыз қоян жылы суқұйғыштар үшін бір ғажайыпқа толы жыл болады деп айта аламыз ойға көптеген жобаларыңыз сіз қалағандай жүзеге аспақ өткен жыл дайындық жылы болса жаңа қоян жылы барлық арманның пісіп жетіліп жүзеге асатын жылы қойған мақсатқа жету үшін өткенге жалтақтамай әрдайым позитивті толқында болуыңыз керек ойға жобаларыңыз ауқымды әрі батыл болсын себебі қоян жолында үрейленіп сенімсіздік танытудың еш қажеті жоқ ақша Сәттілікпен пен жетістіктер байқалады барлық қиындықтарыңызды қаржылық сәттіліктеріңіздің арқасында жеңіп шығасыз кей суқұйғыштар ескі серіктестерімен ат құйрығын толығы үзіседі себебі берілген уәделер орындалмай серіктестері ұятқа жиі қалдырып жүреді мұндай сәттерде еш уайымға салынбаңыз ескі серіктестеріңіздің орнын жаңа серіктестер басады бір қызығы ақшасыге әртүрлі кіріс көзінен түсіп жатады нақты бір кіріс көзі болмайды бұл нәрсе көңіліңізге жақпаса да сізге бір қиындық әкеледі деп ойламаймыз есесіне сіз ешкімге тәуелді болмастан қалаған жұмысыңызды жасайсыз бастысы жаңа жылда ойдағы жобалардың барлығын жүзеге асырып тек өсу және даму жағын ғана ойлаңыз махаббат жеке қарым қатынастарыңызда үлкен өзгеріс орын алады деп айта алмаймыз махаббат үшін бұл қарма жылы болуы ықтимал яғни өткен уақытта жасаған қателіктер мен күнәлардың орнын толтырушылы сүйіктіңізді басқарып оған дегеніңізді жасатуға тырыспағаныңыз жөн өзіңізде еркіндік сүйетін жан болғандықтан оған да еркін болуға мүмкіндік беріңіз барлық жауапкершілікті тек оған ғана жүктемей барлық жауапкершілікті теңдей бөле біліңіз күшпен еш нәрсені өзгерте алмайсыз сондықтан да сабыр және түсіністік керек суқұйғыштарға жаңа жылдық кеңес жаңа жылда әсіресе іскерлік өміріңізде көптеген жақсы сәттер орын алады тек алға жүріп жағымсықтарды елемеуге тырысыңыз жиі саяхаттаңыз адамдармен жиі араласыңыз танысыңыз жаңа идеялар сіздің сәттілік естен шығармаңыз балықтар қоян жылында барлық қиындықтарды еңсеру үшін алдын алу үшін барынша қырағы мұқият болуыңыз керек балықтар ішінде жаңа жыл күтпеген өзгерістермен басталады негізінде бұл өзгерістер ертеректе басталып қойған ал қазіргі уақытта олар пісіп жетіліп балықтардан соны қабылдауды талап етеді кей балықтар жұмыс орнын ал кейбірі өзінің сүйіктісімен айырылысуға мәжбүр болады көптеген балықтардың жеке өмірінде де жұмысында да өзгерістер болғалы тұр балықтарға өте сақ болу керек жаныңызда сізге күле қарап сыртыңыздан қастық жасап жүрген адамдардың болуы мүмкін тіпті сондай адамдардың кесірінен айналаңызда сізге қатысты жағымсыз пікірлер қалыптасып беделіңізге нұқсан келуі де ғажап емес сол себепті де ішіңіздегі құпияны кім көрінгенге айта бермеңіз жаңа жылда ішімдік зиянды әдеттер сияқты абырой келмейтін дүниелерден мүлдем аулақ болыңыз ақша ақша жағынан уайымдамасаңыз да болады қаржы жағынан қоян жылында тұрақтылық көрініп тұр алайда сенгіштігіңізді пайдаланып сізді сан соқтырып кетуі мүмкін алаяқтарға кезігуден аулақ болғайсыз келісімшарттарға қол қояр алдында өте мұқият абай болыңыз махаббат егер жаңа жылда бақытты болып сүйікті адамыңыздың сүйіктісі болғыңыз келсе ішкі себепсіз күдіктерден арылаңыз сүйгеніңізге сенім артуды үйреніңіз кей балықтар қазіргі уақытта қарым қатынаста болғанына қарамастан өміріне енген жаңа адаммен бірге кетіп қалуы мүмкін алдайда мұндай шешімдерді қабылдамас бұрын жақсылап ойланып алуға кеңес береміз шешім қабылдарда ешкімнен ақыл кеңес сұрамаңыз кей достарыңыз әдейі шағыстыру үшін сізді негативті ойлармен ызаландыруы мүмкін балықтарға жаңа жылға арналған кеңес мейлі жағдайлар жоспарлағаныңыздай болмай жатса да мәселелерге қадалып қалудың қажеті жоқ шешімдер қабылдауға асықпаңыз қиындықтар орын алған жағдайда жоспар бойынша шешімін табуға тырысыңыз бастамай жатып депрессияға түсуден аулақ болыңыз